Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Айыппұл төлеуден жалтарып жүрген 70-ке жуық мемлекеттік қызметкердің аты жөндері белгілі болды. 700 мың теңгеден астам қарызды арқалап жүргендерді облыс әкімі сынға алды. Қарағандылықтар халықаралық әйелдер мерекесіне қаншалықты дайын? Бұл күні қандай гүлдер сұраныста болады және бағасы қанша? Ішкі істер департаменті халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында волейболдан жарыс өткізді. Сайысқа полиция сапында қызмет атқаратын нәзік жандылар ғана қатысты. Маңызды жаңалықтардан бастайық. 70-ке жуық қарағандылық шенеунік айыппұл төлеуден жалтарған. Бүгінгі күнде олардың қарызы 700 мың теңгені құрап отыр. Прокурорлардың айтуы бойынша көптеген мемлекеттік қызметкерлер жол жүру ережесін бұзу барысында ұсталған. Қызмет бабын асыра пайдаланған әкімшілік жұмыскерлері үшін 3 жылға дейін айыппұл төлемей келген. Облыстық әкімшілікте өткен жиынның әлқиссасы айыппұлдардан басталды. Күні бүгінге дейін қарапайым қала тұрғындарымен қатар әкімшілік жұмыскерлер де айыппұл төлеуден жалтарып келген. Қарағанды облысы құқықтық статистика басқармасы мамандарының айтуынша, мемлекеттік қызметкерлер қызмет бабын пайдаланып айыппұл төлеуден жалтарған. Көрсеткіштің көш басында Бұқар Жырау ауданы тұр. Онда 22 мемлекеттік қызметкердің мойнында 300 мың теңге көлемінде айыппұл ілініп тұр. Екінші орынға жайғасқан Қарқаралы ауданында шенеуніктердің қарызы 200 мыңнан асып жығылады. Ал Абай ауданында 11 қызметкер тәртіп бұзған. Бұл тізімде Саран мен Шахтинск қалалары да бар. 16 адам тек көпшіліктің далымынан кейін ғана айыппұлдарын әрең төлеген. Міне қараңыздар, маған берілген ақпаратта 38 мемлекеттік қызметкердің әкімшілік құқық бұзушылық бойынша айыпталғаны жазылған. Аталмыш факт бойынша Ақтоғай және Шет аудандарының әкімдеріне ресми түрдегі хат жолданған. Нәтижесінде 2 мемлекеттік қызметкерден 500 мыңға жуық айыппұл өндіріліп алынған. Егер мемлекеттік қызметкерлер осылай жасаса, қарапайым адамдар не істемек? Қызмет бабын асыра пайдаланып айыппұл төлеуден жалтарғандардың бірі Бұқар Жырау ауданына қарасты әкімдікте бас маман болып істеген Наталья Ермоловаға бухгалтерлік және қаржылық есеп бойынша Қазақстан Республикасының заңнамасын бұзу туралы 138 740 теңге көлемінде айыппұл салынған. Әкімдікте бас маман болып қызмет атқаратын Ермолова бұл туралы біле тұра 7 айға дейін созып келген. Ал Ақтоғай ауданына қарасты Шашубай елді мекенінің әкімі Даниял Исабеков осыдан 3 жыл бұрын салынған айыппұлды әлі күнге дейін төлемей отыр. Өткен жылы жалпы сома 810 миллион болатын 74 мыңнан астам іске ықтиярлық түрде жүзеге асыруға қаулы шығарылды. Оның ішінде 16 мыңнан астам іс қана орындалды. Мемлекеттік қызметкерлер осылайша айыппұлдарын төлемей жатқанда бір жылдың ішінде 47700 әкімшілік құқық бұзушылық орын алған. Бұл айыппұлдардың көлемі 1 миллиардтан асады. Мемлекеттік сот орындаушылары болса 50 мыңға жуық істің 85%-нан астамын орындаған. Алайда жалпы сомасы 200 миллионға жуық айыппұлдарды құрайтын 7 мыңға жуық құжат әлі де орындалмай отыр. Жекеменшік сот орындаушыларының аймақтық палата директоры Юрий Пушкаревтің айтуынша, әріптестері қазір 66 мың атқарушы құжаттар қарастыру үстінде. Одан бөлек өткен жылы әкімшілік полиция қызметкерлері 300 мыңға жуық әкімшілік құқық бұзушылықты анықтаған. Жалпы сомасы 2 миллиардтан асатын 228 749 іске қаулы шығарылған. Ал мемлекеттік кіріс департаменті мамандарының айтуы бойынша, былтырғы жылы 626 миллион теңгені құрайтын 2 мыңға жуық қаулы шыққан. 289 миллион теңгеге жуық әкімшілік айыппұлдар өндіріліп алынған. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 30%-ға артық. Мирю Өртбалкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал облысымыз бойынша бас бостандығынан айырылған 457 азамат кешкі мектептерде білім алуда. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті мен білім басқармасы бірлесіп жасаған бағдарлама жалпы білім беретін кешкі мектептердің жұмысын жандандыруға бағытталған. Бүгінде аймақта сотталғандарға арналған 5 кешкі мектеп жұмыс істейді. Қылмыспен күрес және оның алдын алу мақсатында жазасын өтеп шыққандардың жұмысқа орналасуы үшін кәсіпорындарында құжат рәсімдеуге жеңілдік қарастырылған. Өткен жылы кәсіби колледждер базасында 602 сотталушы жұмысшы мамандықтарын меңгерген. 1788 адам жұмыспен қамтылды. Бүгінгі күні Қарағанды, Жезқазған және Теміртау қалаларында әлеуметтік бейімдеу орталықтары жұмыс жасайды. Олар түрмеден босап шыққандарға, сондай ақ тұрақты мекен жайы жоқ азаматтарға медициналық және басқа да көмек түрлерін көрсетеді.
Қарағанды облысы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мәліметі бойынша 2015 жылы 1290 адам жазасын өтеп шыққан, алайда тексеру жұмыстары бізге басқа мәліметтің бетін ашты. Бұл адамдардың 14,6% өздері көрсеткен мекенжай бойынша тұрмайтын болып шықты. 32,7% өздігінен жұмысқа орналасқан және көрсетілетін әлеуметтік көмекке мұқтаж емес. 6,1% әлеуметтік көмек пен жұмыстан бас тартты. Ал 0,17%-ның құжаттары жоқ. Елімізде 2017 жылға дейін созылған мүлікті заңдастыру жұмыстары кезең-кезең бойынша жүзеге асырылады. Өңірімізде аталмыш шара аясында 21 қабылдау пункті белгіленіп, 18 комиссия құрылған. Бүгінде 800-ден астам өтініш түсіп, бюджетке 11 миллиард теңгедей қаржы құйылды. Мүлікті жариялауда рақымшылық жасау мәселелері облыс әкімдігіндегі үйлестіру кеңесінде талқыланды. 2015 жылдың қарашасында меншікті мүлікті жариялау заңына өзгерістер мен толықтырулар енгізілген. Облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың төрағалығымен өткен жиында сала басшылары атқарып отырған жұмыстары жайында баяндады. Комиссияның шешімімен түскен өтініштердің 500-ден астамы иелеріне қайтарылып, тек 310-ы бекітілді. 59 арыз қайта қаралмақ. Жалпы 310 арыз бойынша 340 нысан заңдастырылды. Оның ішінде 264,5 миллион теңгеге бағаланған 32 тұрғын үй және 4 миллиард 532,8 миллион теңгеге бағаланған 308 ғимарат белгілі болып отыр. Халықтың өз қазынасын заңдастыруда Қарағанды, Жезқазған, Теміртау қалалары көш бастап тұр. Асылбек Дүйсебаев сала басшыларына халыққа тиісті заңды дұрыс түсіндіріп, және мемлекеттің қазынасы көрінгеннің қолында кетпес үшін бақылау жүргізу тапсырды. Сонымен қатар қала аудан әкімдері тиісті органдармен бірлесе жұмыс істеп, тұрғындарға мүліктерін белгіленген тәртіппен тіркеуге көмектесу қажет. Атқарылып жатқан жұмыстарды жетілдіру үшін құзырлы мекемелер семинар, дөңгелек үстелдер өткізіп, тиісті мәліметтерді толықтай ақпарат құралдарында хабарлап отырыңыздар. Экономика және қаржы басқармасы наурыздың 7-сіне дейін толық мағлұматты алыңыздар. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, көпшілік акция аясында шетелдегі мүліктерін құзыретті органдарға тіркеп, мемлекетке салық төлеуі тиіс. Сондай-ақ ішкі саясат басқармасы мен мемлекеттік кіріс департаменті күнделікті жұмыстарын жүргізген жайында мониторинг жасап отыру керек. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Біздің арна қосулы болсын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Ерғабыл Жүкеновке қатысты сот процесі жалғасын тапты. Облыстық әкімшілік полиция басшысының бұрынғы орынбасарына қоластындағылардан ақша жинады деген айып тағылуда. Бопсалаушылықпен жиналған ақша 55 мың долларды құраған. Бұдан бұрын жол патрульдік полициясында жетекшілік еткен подполковникке мемлекеттік айыптаушылар 5 жыл бас бостандығынан айыруды сұрап отыр. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Жүкеновке өзгенің мүлкін жымқыруда қызмет бабын асыра пайдаланды. Аса ірі көлемде қызметтік тұлғаға пара беруде қылмыстық арандатушылыққа барды деген айып тағылып отыр. Іс бойынша жинақталған деректерде әріптестерінің құқық бұзушылықтарын бейнетаспаға түсіріп алып, олардан 5000 доллардан ақша талап еткені айтылған. Келтірілген шығын көлемі 13 миллион теңгені құрап отыр. Айыпталушы өзі бейнетаспаға түсіргендерді жауапқа тартам деп қорқытқан. Мәселені шешу үшін қоластындағылар оған 5000 ақш долларын жинап берген. Тергеу барысында Ерғабыл Жүкенов өз кінәсін мойындаған жоқ. Оны екі қорғаушы қорғады. Олардың айтуынша, қорғалушыларына жала жабылған. Менің қорғалушымның бұл айтылған істерге еш қатысы жоқ. Іс материалында оның кінәлі екендігі толықтай дәлелдейтін айғақтар жеткіліксіз. Қазір істе куәгер ретінде қаралып жатқандар оған жала жауып отыр. Ал мемлекеттік айыптаушылар Жүкенов үшін 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын және мүлкін тәркілеу мен өмір бойы мемлекеттік қызмет атқару құқығынан айыру, 47 мың теңге көлеміндегі сот шығынын өтеуді сұраса, айыптаушы өзін ақтауды сұрады. Мен қылмыс жасаған жоқпын, мені ақтауыңыз сұраймын. Сот 9 наурызға дейін үзіліс жасауға шешім шығарды. Естеріңізге сала кетейік, Ерғабыл Жүкенов 3 жылға жуық Қарағанды облысы бойынша жол-патрульдік қызметінде жетекшілік еткен болатын.
Меруерт Балкиева, Рустембеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, қызғалдақ көктемнің алғашқы шуағымен бірге жұпар шашатын гүл. Осы ерекшелігіне бола ол нәзік жандылар мерекесінің белгісіне айналды. Ерте заманда қызғалдақтар бай манаптардың ғана бақшасында гүлдесе, бүгінде кез келген адам оны өз ауласында өсіре алады. Осыны жақсы түсінген қарағандылық кәсіпкер гүл өндірісін қолға алған. Если хочешь долго хранить их, вот так бубончики режешь, потом оставляешь. Он долго держится. Хамза Ахбердиев гүл өсірудің қырсырымен жақсы таныс. Олардың отбасылық кәсібіне тиесілі 3 жылыжай жыл бойына үздіксіз жұмыс жасайды. Осыдан 4 жыл бұрын шаруалар қияр қызанақпен қатар қызғалдақ өсіруді де қолға алған. Биыл 8 түрлі 140 мың түбе келді. Тұқым Голландиядан әкелінген, алайда 1 жылдық. Қоңыр күздің ортасында отырғызылып, екі айдай қарасында жатады. Қаңтардың алғашқы 10 күндігінде жылыжай пешіне от салынады. Жақсы өнім алу үшін мұндағы температура күндіз 30, түнде 10 градустан төмендемеуі керек. Ол үшін күніне шамамен 60-65 килограмм көмір жағылатын көрінеді. Мұнда еңбек ететін 8 адам күні-түні кезектесіп пешті күзетеді. Қызғалдақтар ерте бүршік ату үшін күйтабақтан классикалық музыка да қояды. Әрине гүл өсірудің қиындығы көп, тұқымның күтімі мен бабы тынымсыз еңбекті қажет етеді. Күні-түні көзілмей бақылап отырамыз. Үздіксіз пеш жағып, жылыжайдағы температураны бір қалыпты сақтап отыру керек. Сол себепті ұйқыда қанбайды. Кәсіпкерлер қызғалдақтың бір данасы үшін көтерме бағаны 250-300 теңге аралығында белгілеп отыр. Шаруалар бүгінгі күнге дейін 30 мыңға жуығын сатып үлгеріпті. Сұраныстың басым бөлігі Қарағанды, Теміртау және Астана қалаларына тиесілі. Жылыжай агрономы өз өнімдерін қытайлық бәсекелестеріне қарағанда артық деп мақтады. Мәселен, қарағандылық қызғалдақтардың ұзындығы 55-60 сантиметр. Кесіліп алынғаннан кейін 20 күнде өмір сүреді. Ал жылы орында сақтаса, гүлдің ғұмырын тіпті бір айға дейін ұзартуға болады екен. Қоғамда қызғалдақтардың отаны Голландия деген қате пікір қалыптасқан. Ал бұл гүл ең алғаш Азияда пайда болды. Және де көне заманнан көшпелілерге өте жақсы таныс. Мысалы, 11-ші ғасырдың шайырлары қызғалдақты өлеңге қосып, сұлу бикештерді осы бір гүлге теңеген. Ал Википедиядағы ақпаратқа сенсек, Қазақ даласында қызғалдақтың 35 түрі өсетін көрінеді. Ендеше қызғалдақта қазақстандық брендке айналып жатса, таңғаларлық емес. Ендеше мереке күндері сүйіктілерімізге отандық өнімді сыйлап, өз кәсіпкерлерімізге қолдау көрсетейік. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Гүлдер тақырыбын жалғастырамыз. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында гүл шоқтарының бағасы шарықтауда. Сатушылардың айтуынша, дәл осы күнгі сауда жыл бойына азық. Мереке күні 3000-нан төмен гүл шоғын сатып алу қиынға соғады. Қарағандылықтар өз сүйіктілеріне қандай гүл сыйлайды? Түс үйлесімділігіне қаншалықты көңіл бөлу керек? Тілші бейнематериалында. Көктемнің алғашқы мерекелерінің бірі халықаралық әйелдер күнінде нәзік жандыларға гүл сыйлау дәстүрге айналды. Елена Серикова гүл саласында 15 жылдан аса қызмет етеді. Сатушы ретіндегі қызметімен қатар өсімдік әлемінен хабары бар. Оның сөзінше аталған салаға дағдарыс өз әсерін тигізбей қоймаған, сауда күрт төмендеген. Ал шетелден әкелінген гүлдердің бағасы да шарықтаған. Бутик иелері тұрғындарға жергілікті гүлдерді ұсынуда. 8 наурыз қарсаңында сұранысқа ие гүлдердің қатарында қызғалдақ, раушан сынды өсімдіктер бар. По курсу он поднялся, он еще и поднялся. Мерекеге байланысты гүлдердің бағасы едәуір қымбаттады. Жергілікті жерде өсірілген қызғалдақтың бағасы да күрт өсті. Қымбаттаса да жігіттердің барлығы осы гүлді алады. Көктемнің келгенін білдіретін нышан ғой. Бүгінде гүл сату орындарында жұмыс қызу, қарағандылықтардың қалтасын қаншалықты қағады және олар өз сүйіктілеріне қандай сыйлық ұсынғанын жөн көреді. Дәл осы сұрақтарға жауап алу үшін тұрғындардың пікіріне құлақ асқан едік. Енді мерекеге не сыйлаймыз? Мерекеге әркім өз қалауын жасайды. Гүл бола ма, жоқ әлде отбасылық бір сұранысқа сай бір зат ала ма? Енді оны әр үйдің егесі өзі шешу керек деп ойлаймын. Иә, мен дайындадым. Мен сағат 7-де тұрып, гүлдер аламын. Имам алып келемін. Енді дайындаламыз ғой, ерте ғой. Бір-екі күннің өзі қандай? Ертерек деп ойлаймын. Оны енді қазір барғасын көреміз, ешқандай таңдаған жоқпыз. Мереке күні лайықты гүл шоқтарын алу да аса жауапты жұмыс. Флора саласының мамандары әйелдің өз еріктеріне мән беру қажеттілігін айтуда. Әр уақытта да раушан гүлі ең оңтайлы нұсқалардың бірі болды. Әйелге деген құрмет қашанда жоғары болған.
Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қалалық перзентханасының құрылғанына 45 жыл толды. Бүгінде мерейтойын атап өтіп жатқан мекемеде 231 маман еңбек етеді. Мұнда стационар мен амбулаториялық гинекологиялық орталық арнайы бөлімдер жұмыс істейді. Перзентханада жоғары санатты дәрігерлер мен мейірбикелер, басқа да мамандар ана мен бала күтіміне жауапкершілікпен қарайды. 1971 жылы алғаш рет Теміртау қаласында перзентхана қолданысқа берілді. Ал тұңғыш бас дәрігері Клавдия Казакова болды. Перзентхана 1978 жылы халықаралық деңгейде 142 мемлекеттен делегацияны қабылдаса, 1980 жылы одақ көлеміндегі сайыста 3-ші орын алды. Мекеменің барлық жетістігі мен қиындығына куә болған денсаулық сақтау саласының ардагерлері де қуанышпен еске алды. Осы роддомда істеп, сол роддомнан пенсияға шықтым, қазір пенсионеркімін. Сондай жақсы коллектив болдық, бір үйдің баласы сияқты. Бұл роддомды біз екінші үйіміз деп атаймыз ғой. Сондықтан бәріне де, Аллаға да бәріне де ризамын. Тіршіліктің бастауы ана мен дүниеге жаңа келген сәбидің денсаулығы мұндағы дәрігерлер үшін ең басты мәселе. Перзентханада бір уақытта 115 адамға қызмет көрсетіледі. Биыл ғана республикада бірінші рет ана мен бала бөлімі ашылды. Дәрігерлер онда екеуін бірдей қарайды. Перзентхананың мерейтойына бұрынғы қызметкерлер мен әр өңірден және шетелден де қонақтар келіп қатысты. Біздің ұжымымызда мерекелік 45 жылдық мерекелік тоймен құттықтаймын. Бәрлеріне денсаулық, бәрлеріңізге денсаулық, семьяларыңызға бақыт, үлкен табыстар тілеймін. Ана мен баланың денсаулығына жауапты орталық бүгінде кейінгі технологиямен жұмыс істейді. Сондай-ақ перинаталды орталық Қарағандыдағы медицина колледжі университетімен тығыз байланыс орнатқан. Мамандар шетелдегі Америка, Израиль, Санкт-Петербургтағы клиникаларда заманауи үлгіде білімін жетілдіріп, тәжірибе алмасып тұрады. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жас инженерлердің инновациялық жобалары болашақта адамға көрсетілетін қызметті жетілдірмек. Қаламызда инженер-студенттердің халықаралық Case-in чемпионаты ұйымдастырылды. Шараға Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінен 200 үміткер қатысты. Халықаралық Case-in чемпионатында 77 іріктеу кезеңі белгіленген. Сайысқа Ресей, Монголия, Қазақстанның 38 университетінен 3000-ге аса үміткер қатысты. Шешуші кезең Мәскеуде ұйымдастырылмақ. Жеңімпаздар Тау-кен инженерлік мектебі жастар энергиясы бағдарламасы бойынша оқып, үлкен кәсіпорындарда іс тәжірибеден өтпек. Да, это аналогичное мероприятие. Іріктеу сайысы Қарағанды университетінде және жоғары оқу орындарында өткізіледі. Қарағандыдағы сайыста тау-кен және көмір өндіру жетілдіру жобалары ұсынылған. Мамыр айында барлық жеңімпаздар Мәскеуде соңғы турда кездеседі. Қарағандылық техникалық университет 3-ші рет инженерлік турнир ұйымдастыруда. Студенттерге жаһандық мәселелер шешу тапсырмалары берілген. Сараптамашы қазылар алқасы кадрлық қызмет мекемелері мен билік өкілдерінен және профессорлар құрамынан жасақталған. Сайысқа қатысушыларға қойылатын талаптар да техникалық, экономикалық біліктілік пен жобасын қалай қорғайтыны есептелді. Чемпионат өткізудегі міндетіміз тау-кен саласындағы өндіріске қажетті мамандарды өзімізде дайындау. Егер сол мақсатымыз орындалса, зор жетістік деп ойлаймын. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 4-ші курс студенті Дәулет Асан тау-кен ісі бойынша Руда командасының экономист капитаны. Олар білім жарысына 10 күн бойы үзбей даярланған. Сайыскерлер кәсіби технологтардың кеңес алып дайындалыпты. Өзіміздің командамен бірге жаңа инновациялық жобаны ойлап таптық. Бұл жаңа өзіміздің осы көмірге байланысты завод ашу. Жаңа біздің көмірді неге айландыру? Дизельный топливо дейді, соған айландыру бойынша біз завод ойлап таптық. Сайыстың негізгі мақсаты болашақ жоғары деңгейлі мамандарды дайындау, сондай-ақ студенттердің кәсіби біліктілігін арттырып, тәжірибесін қалыптастыру дейді білім додасын ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көлік жүргізушілерінің назарына. Облысымызда жол қозғалысы ережелері бұзылуын тіркейтін автоматтандырылған 39 бейнекамера жұмыс жасайды. Аталған жүйе жылдамдықты арттыру, жолдағы белгілерге мән бермеу, бағдаршамның тыйым салынған белгісіне өту және жолдың қарсы бетіне шығу фактілерін тіркеуге мүмкіндік береді. Өткен жылы анықталған заңсыздықтар бойынша бюджетке 400 миллион теңгеден астам кіріс түскен.
Қолданыстағы заңнамаға сәйкес, аталмыш жүйе арқылы тәртіп бұзған жүргізушілер 40 күн ішінде айыппұлды төлеуге міндетті. Егер құқық бұзушы айыппұл төлеуден жалтаратын болса, іс сот орындаушыларына жіберілетін болады. Автоматтандырылған тіркеу жүйесі арқылы есептелген айыппұл соммасы толық көлемде төленуі керек. Яғни әкімшілік құқық бұзушылық орын алған 7 күннің ішінде айып сомасының 50% ғана төлеп құтылу мүмкіндігі жоқ. Жүргізіліп жатқан алдын алу шараларына байланысты қажетсіз шығынға ұшырамас үшін барлық облыс тұрғындарынан жол жүру ережелерін бұзбауды өтінеміз. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Ішкі істер департаменті халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында волейболдан жарыс өткізді. Сайысқа полиция сапында қызмет атқаратын нәзік жандылар ғана қатысты. Аталмыш шараға Қарағанды облысы бойынша 12 команда жиналды. 2 жыл қатарынан жалғасын тауып келе жатқан турнирге биыл 12 топ өзара сайысуға жиналды. Солардың қатарында Абай ауданы ішкі істер басқармасының намысын қорғап, өз командасын алып келген Замира Жоламанқызы да бар. Замира өткен жылғы жарыста бас жүлдені ұтып алғандарын және осы жылғы турнирге жақсы дайындықпен келгендерін айтып кетті. Біз бүгін Абай ауданы ішкі істер басқармасының командасына алып келіп отырмыз. Осы келе жатқан халықаралық әйел 8-ші Наурыз мейрамы орай бүгін волейбол ойнаймыз. Енді біз жинайтын болып келеміз. Ішкі істер департаментінің ұйытқы болуымен ұйымдастырылған турнирге Абай, Қарқаралы, Нұра аудандарымен қатар Теміртау қаласының тәртіп сақшылары қатысты. Динамо спорт орталығына жиналған спортшылар өзара сайысып, мықтыларды анықтады. 12 команда қатысып жатыр. Соның ішінде көп байқап тұрсыздар, бұл командалар әр өз команда өзінің формасымен, қатысушылардың арасында жеңіске жеткен командаға біздің осы ішкі істер департаментінің Динамо атынан сыйлықтарымыз бар және грамота, медальдар болады. Осы біздің Қазақстан мемлекетінің бүкіл әйелдерін келеатқан мерекелерімізбен құттықтаймыз. Тек қана бақыт, денсаулық, чемпион. Бүгінгі жарысқа қатысқан командалар медаль, мадақтама қағаздарымен қатар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Осындай турнирлер жыл сайын жалғасады деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспан, бірінші Қараған телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Құрметті Қарағанды қаласының нәзік жандылары, бірінші Қарағанды арнасының ұжымы сіздерді келе жатқан мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтап, шаңырақ шаттығын тілейді. Назарларыңызға рахмет, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, аман сау болыңыздар.